16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, асларына тілернасының көрімендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Әлемде атақтың өте жақсы емес нәрсе екендігі туралы миллиондаған кітаптар шығарылған. Бірақ сол кітаптың авторларының барлығы мұқабада өзінің аты жазылуынан бас тартпаған екен. Сіздермен бірге маңызды мәселе бағдарламасы. Біздің тақырыбымыз атақ пен абырой. Бұл тақырыпта біраз әңгіме қозғауға болады. Сіздерді бүгінгі қонақтармен таныстырып өтейін. Нұр Мүбарак университетінің аға оқытушысы Оралхан Рахматбекұлы. Сонымен қатар елімізге белгілі ақын Темірғали Көппаев және де әйгілі актер Дәркен Нұрмаханұлы. Енді атақ пен абырой деген өзі бір қызық тақырып. Адамзаттың барлығы да өзіміз айтып кеткендей, атаққа қатты құмар болады екен. Осының себебі неде? Сұрақты содан бастасақ. Адамдар неге атаққа құмар болады? Енді шын мәнінде бұл атақ абырой деген өзіме адамзат жаралғалы бері келе жатқан нәрсе ғой. Адам туылады, адам санасы кіре бастағаннан бастап сол өзінің атына кір келдіргісі келмейді. Сонан кейін өзінің атының қай жерде де дұрыс аталғанын жақсы көреді. Сонан кейін өмірде адам өзінің атын алып жүруге, өзінің атына кір келтірмеуге, өзінің абырой беделін жоғары етуге тырысып өтеді. Ол да бір парасатты адамның ақыл ойдың бір талап күші ғой ол да. Сондықтан ол өмірде адамдардың ол бірден бір жаңағыдай мүлдем жаңағыдай ата құмар болмаса да адамдардың өзі жаңағы өзің айтқандай мына кітаптың сыртына атын жазудан бас тартпайды дегендей ол адамдардың өзі өздерінің атының белгілі бір дәрежеде жақсы жағынан аталғанын өмірде мақсат етеді. Сондықтан да ол өмір ғой бұл деген. Ал енді бұл өмірде бұл осы атақ даңқ. Ол енді абыроймен қатар енді даңқ деген сөзді де қосып айтайық біз. Бұл даңқтың мысалға мына француздың жазушысы Ренар сол айтады үш түрі бар дейді. Ол бірінші түрі кешегі даңқ. Ол кешегі даңқ ол есте қалмайды. Өтіп кетеді. Екінші түрі бүгінгі даңқ дейді. Ол бүгінгі даңқ бұл баянсыз дейді. Бұл да өтпелі бүгінгі даңқ. Ең дұрысы дейді ол үшінші түрі. Үшінші түрі ол өзің өмірден өткеннен кейінгі ертеңгі даңқ дейді. Ең дұрысы даңқ дейді. Өткен себебі мына адаммен атақты адаммен даңқ ол кәдімгі мына кімнің Қадыр Мырзалиевтің мен бір жазмыш деген кітабын шығарып едім 2001 жылы. Соның ішінде осы мәселе туралы жазады. Сонда Қадыр Мырзалиев айтады. Атақ мен даңқ мына кәдімгі мына атақты адам мен даңқ бұл екеуі некелі жар сияқты дейді. Бұлай салыстырмалы түрде логикалы тұрғын алып қарасың таңғаласың. Ал мысалға адам өмірден өткеннен кейін дейді даңқ қалады дейді. Ол даңқ жесір қалған даңқ дейді. Ол адамның өзі өткеннен кейін қалған даңқ дейді. Ол шын мәнінде де жаңа Ренар айтқандай ол ертеңгі күні адамның шын мәнінде абыройын да атын да рухын да көтеріп тұратын даңқ сол ертеңгі даңқ дейді. Сол жесір даңқты дейді Қадыр Мырза деп айтады. Шын мәнінде де біз қадірлеуіміз керек дейді. Өткен себебі ол адам өз жүргенде көз тірісінде адам әртүрлі айлаларға баруы мүмкін, амалдарға баруы мүмкін, атақты мысалға ол түрлі жолдармен алуы мүмкін. Ол нағыз өзінің жаңағыдай хас шеберлігімен, нағыз өнер талантымен немесе өзінің жаңағы тек қана өнер адамдары емес мынау еңбектің адамдары, түрлі саланың адамдары да атақты даңқты адамдар бар ғой. Ол әртүрлі жолмен алуы мүмкін. Көз тірісінде адамдық фактор бар. Ол адам ол атақты өзі түрлі жолдармен сатып алуы да мүмкін. Көрдіңіз бе?
Ал өлгеннен кейін, адам өткеннен кейін өмірден ол атақ даңқ өзі қалады ғой. Вот сол кезде мысалға ол атақ даңқтың қаншалықты деңгейде екені көрінеді. Мысалы мен сізге айтайын, мына орыстың Демьян Бедный деген ақыны болды. Қараңыз. Демьян Бедный деген ең атақты ақынның біреуі болған орыстың. Ол мына Ленинмен бірге Кремльде тұрған ақын. Ақындардың ішінде Кремльде өмір сүрген бірде бір ақын жоқ одан басқа. Оның атағы сонша жер жарған сонша елдің бәрі Демьян Бедный менің туысым, Демьян Бедный менің жұрағатым деп мақтанатын болған. Көрдіңіз бе? Демьян Бедный өмірден өткеннен кейін мына Хрущевтің заманында Хрущев та ол Демьян Беднийдің 5 томдық шығармасын шығарып, атын қайтып жаңғыртқысы келді. Бірақ Демьян Беднийді халық іздеген де жоқ, сұраған да жоқ, Демьян Беднийдің атын атаған да жоқ, кім екенін білген де жоқ өз өлген соң. Енді Высоцкий деген үлкен жаңағы бар ақын өтті қараңыз. Владимир Высоцкий. Ол Владимир Высоцкийдің атағы болмаған адам. Көрдіңіз бе? А Владимир Высоцкий қайтыс болғанда 80-ші жылы мына олимпиада болып жатқан кезде қайтыс болды. Сол кезде Владимир Высоцкий туралы бірде бір бұқаралық ақпарат құралдары Высоцкий өмірден өтті деп жазбаған. Ашқан аузын, жұмған аузын ашпаған. Не радио, не телевидение Высоцкий қайтыс болды деп айтпаған. Сонда мынау Москваның жаңағы Ақшам газетіне, Москваның Вечерний Москваға 4 жыл ғана өмірден бар композитор Владимир Высоцкий өтті деген 4 жыл өткен. Сондағы мына Высоцкийдің қазасына, оның жаназасына жиналған жұртта есеп болмаған. Қараңыз. Енді Высоцкийді осы уақытқа шейін пір тұтып жүрген халық, көрдіңіз бе? Бұл не? Бұл жаңағы Высоцкийдің даңқының шын мәнінде де ол өзі өткеннен кейін соңғы даңқ, әсіресе ертеңгі даңқ деп жүрген жаңағы Ренардың айтып отырған сол даңқ, мысалы сол даңқтың енді Высоцкийге қызмет етіп жатқанын көресіз. Енді бұл жерде атақ деген мәселені айтып отыр ғой ағамыз. Яғни атақтың созылмалы түрі болады екен, қысқа түрі болады екен. Енді біздің тақырып атақ пен абырой. Оралхан аға, сіз ағамыздың сөзімен келісесіз бе? Атақ пен абырой деген өзі екі түрлі нәрсе ме, жоқ бір нәрсе ме, оның айырмасы неде? Сол туралы сөз айтсаңыз. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Бұл ең алдымен Құран Кәрімге қарасақ, пайғамбарымыздың өзінде атын жоғары етіп қойғандығы жөнінде Алла Тағала айтады. Ағамыздың да айтып отқаны жаңа атақты, абыройды халық береді дейді ғой. Себебі сол уақытта билік қанша бермесе де, бәрібір кейіннен келіп халықтың бергені. Халық бұл Алла Тағаланың жер бетіндегі куәгерлері дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда алдына келген кісілерді дәрежесіне қарай құрметтеуге бұйырған екен адамдарды. Жаңа айтып кеттіңіз, кітапқа шында да адамдар да өзінің атын қоюдан қарсы болмаған деп. Бұның екінші қырынан қарасақ, ол жердегі жауапкершілікті мойнына алу деген нәрсе бар. Мен мысалы басымнан өтті, мешітте Рамазанға қатысты кішігірім аят хадистерді жинап, құрастырып, Рамазан қадір түніне қатысты бір кітап шығарып аттық. Сол үшін ештеңе жазбай қояйық, мешіттің атынан десек, жоқ. Кім жинады, кім істетті дегенге жауапкершілік болу керек қой. Біреу мойнына алу керек қой бұны. Ертең оған қатысты сұрақ келген кезде кім бұл? Сол үшін өзі тек атақтылық емес, мысалы небір ғалымдар болды. Атақ абыройын барынша білдірмеуге тырысып, тәкаппарлықтан, себебі бұның бір несі адамның нәпсісіне қатты тиетін нәрсесі тәкаппарлық. Сені мақтаған сайын, мақтаған сайын ісесің. Бір шар секілді. Ішінде ештеңе жоқ бірақ. Ісіп. Мынау Шейх Шағрауи деген кісі өткен Мысырда. Ол кісінің қаламы мен тілі бірдей. Мысалы кейбіреулер болады, қаламы ұшқырда, бірақ аудиторияны ала алмайды. Кейбіреулер жақсы сөйлейді, қаламы нашар, жаза алмайды. Бұл кісі екеуін бірдей игерген адам. Бір жерге барғанда соншалықты құрметтегені бұл кісіні. Анау амандасам деп адамдар тосып алған ғой жаңа. Көлікке отырбаса көлігін жібермейді дейді. Көлікті көтеріп шығарып салған. Көлікті көтеріп ауылдан шығарып, сонда кетіп бара жатып жолда әлгі кісі түсіп, жаңағы жанармай бекетіне барған кезде намаз оқиып алайын деп мешітке кіріп кетеді. Мешітте жоқ, таппайды, сөйтсе мешіттің туалетін жуып жүр дейді. Баласы сұрайды, не істеп жатсыз десе, жаңа көрдің ғой дейді. Ол адамға не береді? Жаман қасиеттерді оятады дейді. Жаман қылықтарды оятады, нәпсін семіртеді. Сол үшін осындай қарапайым істер кейде адамды қайтып түсіреді. Сабасына түсіреді. Сабасына түсіреді дейді. Осы Алла Тағала Құран Кәрімде айтады. Шәмс сүресінде бір нәрсе өзінің жаратқан жаратылыстарына ант ішіп келіп, айға, күндізге, түнге ант ішіп келіп отырып, Алла не үшін ант ішеді? Бір нәрсенің маңыздылығын айту үшін. Ант ішіп келеді де, нәпсі туралы айтады.
осы нәпсіге Алла Тағала жамандықты да жақсылықты да енгізіп қойды дейді. Енді қараңыз, ғалымдарымыз айтады, не үшін бірінші жамандықты айтып атыр? Адам нәпсіне Алла не үшін бірінші жамандықты енгізіп, одан кейін жақсылықты десе, адам неден жаралды? Жерден жаралды. Жердің табиғатында бар нәрсе арам шөптер өздері өше береді. Оны ешкім екпейді келіп. Бірақ жақсы нәрсені егу керек. Арам шөпті шабу керек. Ананы өсіру үшін оған еңбек кету керек, суару керек. Дәл солай адамның бойында да қисық қылықтар. Бір медресе жоқ, зинаны үйрететін, ұрлықты үйрететін бір мектеп жоқ. Қайдан шығып атыр ұрылар, зина қорлар? Ол іштегі бар нәрсе, оған сәл ерік берсең, ол семіріп шыға келеді. Бірақ жақсылықты үйрету керек. Оған мектеп медреселер керек, оған тәлім тәрбие керек, ата-ананың қамқорлығы, мектепте мұғалім. Сол үшін де бұл ол нәрсе керек негізі адамда. Ол жағы дұрыс айтады. Атақ абыройын кірлетпеу үшін бұл да бір тоқтам. Кейде мысалы бір қылыққа, қой ертең күні ұят болады деп тоқтайсың. А негізі Құдай үшін тоқтау керек қой, шариғи жағынан қарасаң. Бірақ жаңағы нәрсе саған не болды? Тоқтау болды. Кейде адам баласына осындай бір нәрселер тоқтам болады. Ертең күні ұят болып жүрер елдің алдында деп адам өзіне тоқтау береді. Бұл да өзінің арын, абыройын қорғауға бір себеп. Бірақ жаңағыдай негізгі мәселе іштегі нәпсінің соған байланысты нәрсе. Кейбір адамдар бар, оны қанша мақтап отсаң да, неғып отсаң да, ол ішінен қарапайымдылыққа салып отыра береді, оған әсер етпейді. Біреулер соған тез семіріп шыға келеді. Енді Дәркен аға, өзіңізге бір келесі сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр. Жақсы әңгіме құрылып отыр ортамызда. Шындығында енді ағамыз жалпы атақтың ол адамға кейде кері әсер тигізетіндігі туралы, кейде атақтың адам өлгеннен кейінгі осы өмірден өткеннен кейін ол атақтың беріліп жатқандығы туралы айтып жатырмыз ғой. Енді сіз өзіңіз белгілі бір деңгейде елімізге аты шыққан актерсіз. Атақты болған адамдардың бәрі бірдей атақты болу үшін абыройлы болу міндет пе, міндет емес пе? Жалпы атақ деген не нәрсе енді сіздің ұғымыңызда? Атақ деген нәрсені Бауыржан Момышұлы атамыз айтып кеткен ғой. Еркек ер адамды құртатын жаңағы арақ, атақ, әйел құмарлық дейді. Оның бәрін енді өнер жолында жүргеннен кейін шет жағасын көрдік, білдік. Абай атамыздың сөзі бар ғой, есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық басың бос, қайғысыз ойсыз мас күнің, кімді көрсең бәрі дос дейді. Сол кездердегі кезеңде мен ең алғаш сол жаңағы атақ деген нәрседен шығып отыр ғой. Сол кездерде ең алғаш мен боламын деп атақты боламын деген әңгіме емес, сол кезде жас кезіміз, 20 жастағы жігіт, біз елбасының дауысының бір пародия дейді ғой, хобби. Академияда оқып жүрген кезде бір көрінші деп талпынып көріп едім, келетін сияқты дауыс ырғағы бір ерекше болғаннан кейін көрінші десем келді. Содан кейін жаңағы жігіттердің бәріне студентпіз, суретін көрсетіп ана кісіні, қараңдаршы мен салайын деп едім деп салып, бәрі таңғалып, шын ба рас па деп сонымен ары қарай кетіп, арқадан қағатын жаңағы достар, жаңағы атақ, бауырым анау мынау деген нәрсе көбейіп, өзі баламыз ғой енді. Шынында да абырой атақ деген екеуі нәрсе бір екен деп ойлап өтірік емес, жасыратын ештеңе жоқ. Жаңағы жұлдызға ұшырау дейді ғой. Сондай кезеңдерді де бастан өткіздік жаңағы. Сол кездерде байқағанмын жаңағы атақтың не екенін. Жаңағы тікелей эфирден кейін шығып, эфирге Шаншар театрынан Өлібек ағамыз шығарып, одан кейін Шымкенттің базарында как раз сол кезеңде шығып жатты жаңағы елбасының дауысында. Базарға барып Шымкентте жүрмін, қарасам көрсетіп жатыр дискіларды. Өзімді көріп ана жерде бәрі майыны көрсетіп қолдарымен созып, өзіңше жаңағындай бүйтіп мәз болып қуанып сөйтіп кетіп шығып, ары қарай сол кездерде көргім кейін келе оның атақтың да абыройының да ештеңеге керегі жоқ, мәнісінің жоқ екенін біліп түсініп осындай сырымда бұл атақ деген мәселе туралы көп нәрсе айтуға болады. Бұның енді екі жағы бар тағы да. Бұл мысалға атақты мына семіздікті қойғаны көтереді дегендей, бұл атақ даңқ ерте келсе адамға ол өте қауіпті. Ерте келген даңқ қауіпті, атақ қауіпті. Өткен себебі мына жас дарын мысалға сол шынында да сол елдің мақтауына сеніп қалуы мүмкін. Мен шынында да сондай гений екенмін деп, өзім шынында да теңдесі талант екенмін деп, сонан кейін ол басқа бағытқа түсуі мүмкін. Мен бір өлеңім бар,
Сол өлеңде мынандай бір шумағы бар еді. Сырды айттым көз жасындай көзедегі. Кей дарын күнге найза кезенеді. Талантқа тас атудың керегі жоқ. Талантты мақтай берсең өз өледі деген. Шын мәнінде де біз талай таланттардан айырылдық. Осы атақ береміз деп, мақтаймыз деп. Сол мен енді өзім ақын болғаннан кейін әсіресе әдебиет жағынан айтайын. Осы не деген мысалға дарынды, талантты жігіттер берер көп. Сөзіңіз алдыңызда. Енді сіз таланттардан айырылдық деп отырсыз. Бізге хабарласып отқан көрерменіміз бар екен. Егер сол кісіге мүмкіндік бермесек, көрерменнен айырылу қаупі болып тұр. Тікелей эфирде хабарласып отқан көрерменіміз бар. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мұнда ағаларымызға армысыздар деймін. Жалпы мына Темірғали аға, Дәкен бауырым, негізі атақты дейтін болсақ адамдар сол бір сіздерде ақ болар. Жалпы Темірғали аға, өзіңіздің мынау өлеңдеріңізбен өстік. Талай өлеңдеріңізді білеміз. Оқыта жүрміз әлі. Дәкен бауырымыздың мынау да пародия саласында көптеген жаңағы образдарды сонда жүргенде білеміз. Алла разы болсын сіздерге. Өнерлеріңіз өркендей берсін. Жалпы сұрағым мынандай. Енді мы атақ пен абыру деп жатырмыз ғой. Шында өте бір актуалды тақырып екен. Өйткені мен бір кітаптан оқыған едім. Жалпы осы атақты, даңқты бұрынғы мынау би бабаларымыз кезінде осы атақтан қалай сақтанған деген негіз кезінде мен өзім ізденген болатын. Сол кезде мынандай бір жолдарды кездестірдім де, яғни жиренше бабамыз осы атақтан сақтану үшін өзінің үйіне мынау ескі бұрынғы мынау кедей кезінде, жоқшылық кезінде киген шапанын іліп қойды екен. Яғни кейіннен атағы шығып даңқы өрлеген кезде сол шапанына қарап өзінің жағы қиын қыстау кезеңдерін еске алады екен де. Сол сияқты шыны керек бұл атақ деген негізі жүгі ауыр нәрсе ғой. Ол не адамды елгілеп жаншып тастайды, не болмаса адам оны көтереді. Жалпы енді Темірғали аға, Дәкен бауырым, сіздерге қоятын сұрағым, осы атақты қалай көтеріп жүрсіздер? Атақтың жүгі ауыр ма сіздер үшін? Осыған жауап беріңіздерші. Алла разы болсын. Рахмет. Ол шын мәнінде де бұл атақ деген нәрсе, біз оны бір сұрап алып жатпағаннан кейін оған бір әрекет жасап, сол қатсекте атақты болса екен, әйтпесе елдің назарына жүрсек екен қатсекте деп талаптанбағаннан кейін, ол мен ол атақты жаңағы қалай көтеріп жүрсіз деп жатырсыз ғой, мен ол атақты шынымды айтсам өзім сезінбеймін де. Мен өзі қарапайым адаммын. Содан кейін ол атақты ол өзі бір уақытта келіп жатса оны көре жатармыз деп санаймын. Ал шын мәнінде осы жас күнімнен бастап, өлеңге келгеннен бастап, осы өлеңге келгеннің өзінде алғашынан бастап осы өлеңге қызмет ету, өнерге қызмет ету. Содан кейін сол өлең, кейін ол өзі атағыңды жақсы өлең болса, елге керек дүние болса, ол өзі көтеріп жатар. Оны халық біледі, қалай көтеру керек екенін. Сондықтан ол көтеріп жүру туралы мен өзім ойланбаппын да, ол атақты, атағым бар екен деп те, немесе осы мен атақты адам екенмін деп те. Соған қарағанда атақ сізді көтеріп жүрген болып тұр ғой. Иә, жоқ, ол енді мысалы атақ деген атақ болғанда қалай. Мен енді бүкіл ел жұрт әйтеуір көрген жерде амандасып жатады. Аға, сіз өлеңіңізді оқып едім, сізді теледидардан көріп едім дейді, кейде кешіңізге барып едім дейді. Сол кезде іштей қуанып қаласың. Мен бір қуанатын нәрсем, мына шығармашылық адам, әсіресе ақын адам, ол жазушы адам, оның ең үлкен сыйлық, ең үлкен атақ ол халықтың махаббаты, халықтың оған деген құрметі. Мен мысалға сізге бір мысал айтайын. Мына Ақтаудан Сәбитқали деген бауырым өзі телефон соғып, маған өзі телефонымды тауып хабарласты бір жылы. Осыдан бір 3-4 жыл бұрын. Сонда мысалға мен оны танымаймын, ол өзі хабарласып телефонымды тауып Жазушылар одағынан алдым деді. Сонда менің бір Қарапайым пайымдар деген кітабым Ақтаудың бір кітапханасына барған екен. Сол кітапты оқып қатты тұшынған екен. Сол Сәбитқали бауырым маған звондап телефон соғып айтты, Темке, мен осы кітабыңызды оқып сондай қатты риза болдым, мына қасымдағы кісілерге де айтып жатырмын, мына кітаптың бізге келген керемет болды, тағы да біраз кітаптар жіберіңізші бізге деп. Сол сөз мысалға соншалықты мені қанаттандырады.
Мысалға, сол алыстағы Қазақстанның бір түкпірінде қиянда жатқан бауырымыз, мысалға, кітабыңды оқып, сөзіңе түшініп, хабарласып жатқаны, мінекей, одан артық атақтың да, одан артық сыйлықтың да қажеті жоқ. Ал енді, шын мәнінде ол атақ құмар, осы қайтсем, осы атаққа жетем дейтін замандастарымыз да жоқ емес. Мен ондайлардың қатарынан емесмін. Өйткен себебі, өнер, біз мінсіз мұра қалдыруымыз керек. Өнердің мінсіз мұрасын жасауымыз керек. Оны сонан кейін халықтың өзі айта жатады. Ал жаңағы бауырымның сіз атақты адамсыз деп атқанына көңіліне көп рахмет. Әрине ол да адамға бір жағымды. Иә. Шындығында өте орынды айттыңыз. Енді бұл атақ пен абырой деген нәрсе өзі екі түрлі нәрсе екен ғой. Өзіңіз айтқандай, атақ деген нәрсе адамдардың аузымен жағы, сіз атақтысыз деп бір белгілі бір құзыретті орындармен, басқа да бір адамдардың қатысуымен, тірі адамдардың қолымен берілетін болса, мен өзім білемін, талай атақ алып алған, талай медаль, талай мына жағдай сөмкелерді алып алған көп замандастар. Сонда атақ деген адамдардың аузымен берілетін болса, абырой адамдардың жүрегімен беріледі деген. Шындығында шын махаббатымен беріледі. Өйткені кімде-кім атақтың артынан жүретін болса, ол көп жағдайда абыройсыз болады. Ал атақ кімнің артынан жүретін болса, ол адам абыройлы болады деген сөз бар ғой. Енді осы жерде бір әңгіме есіме түсіп тұр аға. Баяғыда ғылым, одан кейін ғылым, надандық, байлық және де құрмет төртеуі бір жерде бір-бірімен әңгімелескен екен дейді. Осы бір бабаларымызда қалған сөз бар екен. Барлық төртеуі әңгімелесіп отырып, әбден арқа-жарқа болып отырған кезде бір тарайтын уақыт келіпті. Сол кезде сұрапты, енді қайда тарайсыңдар деген кезде ғылым айтыпты. Мені іздесеңдер ғалымдардың арасынан табасыңдар депті. Одан кейін байлық айтыпты. Ал мені іздесеңдер үлкен-үлкен зәулім сарайлардан, бір қымбат жерлерден табасыңдар депті. Ал надандық айтыпты. Ал мені бір уақытты босқа өткізетін бір есті жерлерден табасыңдар депті. Сол үшеуі құрметке қарапты. Ал құрмет сені қайдан табамыз десе, құрмет айтыпты. Мені бір жоғалтқан адам қайтадан таба алмайды деп. Шындығында ол абыройдан, құрметтен айырылу ол тек қана өнер адамы үшін емес, абыройдан айырылу кезерген адам үшін өлім. Негізі абыройлы болу үшін атақты болу міндет емес. Енді дегенмен абырой адамдардың барлығында белгілі бір деңгейде бар болатын болып тұр ғой. Сол абыройдан айырылмау үшін не істеу керек деген сұрақ қойсақ сіздерге. Енді абыройдан айырылмау үшін адам өз бағытында адал еңбек ету керек, өзінің атына лайықты шын мәнінде де азаматтық парызымен дұрыс жолда жүру керек деп санаймын. Ол өйткені абырой, жаңа өзің айтқандай, ол жаңағы қасықтап жиналған абыройды шөміштеп төгетіндей болатын болса, ол шын мәнінде де ол абыройсыздық деген қиын нәрсе. Бұл бірсе бір-ақ сәтте бүкіл абыройдан айырылуы мүмкін адам. Бүкіл абыройдан бір-ақ минутта айырылуы мүмкін адам. Ал ол абыройды адам ғұмыр бойы жинайды. Сондықтан ол абырой деген мәселе ең мына парасатты, ақылды адамдар болса, абыройдың жолында қызмет ету керек. Енді жалпы біздің абыройлы болуымыз Алла Тағаланың қолында ғой. Сондықтан біз бұдан айырылмау үшін не істеуіміз керек? Бұл жерде адам егер істеп отқан әрбір ісін алдына бір нәрсені мақсат етіп қойса, сол жолда бәр нәрсені құрбан етеді. Егер оның мақсаты халықтың назарына түсу, адам мақтау болатын болса, сол үшін кез келген нәрсені құрбанға жібереді де, ол бір күні ашылған кезде мына жинағанын бәрінен айырылады. Сол үшін адам баласы алдына мақсат қойғанда биіктеу нәрсені қою керек. Одан да. Иә, одан да биіктеу нәрсе қою. Ол не? Ол осы бүкіл әлемді жаратқан, саған тыныс беріп отқан, оны қайтып шығаруға мүмкіншілік беріп отқан, сен оған қарсы келсең де ұйқы беріп отқан, қайтып сені тұрғызып отқан Құдайдың ризалығы үшін істесең, ол пайғамбар дейді, сенің дәрежең көтеріп қойдық. Атың мақтаулы дейді. Бүгінгі таңда да дұшпандарының өзі салса да пайғамбарымыздың аты қайта-қайта шығып жатыр. Ең жақсы әке, ең жақсы ұстаз, ең жақсы қолбасшы. Сол үшін бұл жерде мақсат жоғарырақ қойсаң, сонда сен ұтылмайсың. Ал егер мақсатты төмендеу қойып алатын болсаң, соның жолында кейбір нәрселерді құрбан етесің, ертең ол бәрібір ашылады. Бәрібір абыройың қайтып түседі сенің. Ол өміршең болмайды ол сенің. Жаңа айтып отыр ғой, ертеңгі даңқ деп. Сол айтпақшы, ертең күні бәрі сені тарихы ұмытып кетеді. Сол адамдар мені еске алсын, адамдар мені мақтасын деп, адамдардың төрінде отырайын деп Құран жаттаған адам бірінші тозаққа түседі дейді. Қарап отырсаңыз, оңай нәрсе емес қой, Құран жаттап, оны жаттатып жүрген. Ал жоқ, сен ісіңде ықыласты болсаң, және өзгелерден есесін күтпеуге тырыссаң, міне сен сонда саған береді. Сен есесін күтіп жүрсің бе, бермеді ме, ренжисің ертең күні,
Ой дейсің, ол айтады, ой, білеміз ғой кім екенін оны. Бұлай көзге бетіп көрініп жүр. Шын мәнінде өткенде бір неге бола, ол бетіп кетті. Бір сәтте айыбың ашылады. Бұл жерде бір сөз қосайын. Мына осы інімнің сөзін тірілткім келіп отыр. Ол мысалға халық деген үлкен ұғым бар. Сол халықты ешқашан алдай алмайсың. Және екінші бір нәрсе алдай алмайтын ол уақытты алдай алмайсың. Көп адамдар ойлайды, халықты алдап жүрміз. Бәрі біз ойлағандай халық іштеңе білмейді деп ойлауы мүмкін. Қатты қателесе де. Өткен себебі халық ол да Құдайдың бір куәсі жердегі. Сондықтан ол халық білмейтін нәрсе болмайды. Сонан кейін Бауыржан Момышұлы атамыздың бір керемет сөзі бар. Ақиқат бар, бірақ ол 20-30 жыл кешігіп жүреді деген. Бұл ақиқат деген нәрсе күн сияқты нәрсе. Мысалға шындық, әркімнің өз шындығы бар ғой. Ал ақиқат ол шын мәнінде де ол аты ақиқат. Ақиқат деген Алланың аты әрбірінен кейін. Сондықтан мынау ақиқат шықпай қоймайды. Ал ақиқат шыққан кезде ол барлығын өз орнына қояды. Қазір де бір ақиқат шығайын деп тұрған сияқты, өйткені көрермендерімізден хабарласып отқан тағы бір адам бар. Ол сіз айтып отқан ақиқат сияқты 20-30 жыл кешіктірмей, сол көрермендер екенін көрсек. Біз сізді тыңдап тұрмыз, сіз Асыл арнаның тікелей эфирінде. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен солтүстік Қазақстан хабарласып тұрмын. Асыл арнаға өте көп алла разы болсын. Қазір көлікте отырмын, ұялы телефонды қосып мына тікелей эфирді көріп отырмын. Аллаға шүкір, әдемі бір тақырып болып жатыр екен. Енді мен бір қояйын деген сұрағым, жалпы адам баласы кішкене бір лауазымға, мансапқа жететін болса, бір өзгеріп шыға келеді екен. Бір қоғамда байқап қаламыз, бұрын араласып жүрген, танитын бір бауырларымыз бір дәрежеге жеткен кезде, бір атақты абыройлы болған кезде жаңағы өзгеріп шыға келеді. Бұрын араласатын, танитын адамдарын танымайтындай, үстінен, биіктен қарайтындай бір кейіпке енеді. Міне осы бір тәкаппарлыққа жатып кетпейін екен. Осыны мына Оралхан бауырымыздан сұрағым келген еді. Шариғат не дейді бұған? Жаңағы тәкаппарлық тек қана Алла Тағалаға жарасады дейді. Жаңағы атақты абыройлы мен мансаптымын деп биіктен қарау адамды бір күнәға алып бармай ма екен? Осының бір білейін деген едім. Рахмет сұрағыңызға. Шынында да енді адамның ішіне кіріп шықпаймыз. Сол үшін де адамның сыртынан айтуда да шамалы тілді қатты ұзартпағанда дұрыс негізі. Кейде сырттан қараймыз да, сыртта қарап адам енді амал жоқ сыртына қарап баға бересің ғой енді. Бірақ дегенмен егер шында да ішінде өзі сол нәрсені сезіп отса, енді біреуге айтқанша ішке тастайық, әркім өзі сезінсін. Егер шынымен де бір жерге барғанда өзің сол нәрсені сезіп отсаңыз, онда шында да тәкаппарлық ауруымен ауырады. Тәкаппарлығы бар адам жәннаттың иісін иіскемейді дейді. Пайғамбарымыз айтады, жәннаттың иісі 500 жылдық жолдан келеді дейді. Енді соншалық жәннаттан алыс болады дейді да. Бір кейбір ғалымдар жоқ, жәннаттың ішіне кіргенімен де жәннаттың иісін иіскейтін бір нығмет болады, содан айырылады дейді. Бұл шынында да Аллаға ғана лайық нәрсе. Бұл енді қоғамда болып жатыр. Не істеу керек бұны? Жағдай қарапайымдылыққа салынатын нәрселерді көбірек оқу керек. Біздің ұстаздарымыздың айтқан бір сөзі бар. Сен жоғарыға шыққан кезде төмендегілерге сәлем беріп тұр дейді. Себебірден қайтып түскенде бәріп солармен жүресің дейді. Сол үшін адам жоғарыға шыққан кезде де ұмытпай, енді халифалардың өмірінен келтіретін болсақ, қарапайымдылыққа салынып, көрсетіп те көрсетпей де қарапайымдылық істерді істеп жүреді екен. Сол үшін ол адам, ана бір бағдарлама бар, маған қатты ұнайды, «Слуги народа» дейді. Шында да соны қарасаң, халықтың қызметкері екендігін еске салып отыр ғой. Халықтың қызметкері. Сол үшін шыққан кезде адам ойлану керек, мен қызметкер ретінде отырдым мына жерге. Мен қызмет етейін. Бұл аманат етіп маған тапсырылды. Ертең күні Құдай менен сұрайды ғой деп. Мен қай салада болса да. Сол үшін адам баласы оған берілетін нәрсе сол сондай кітаптарды көбірек оқыса, сосын өзің алдыңға қарап пікір жаса, кейінгіге қарап шүкір жаса дейді. Сол нәрсені ұмытпаса адам баласы сол оған үлкен көмек болады. Шындығында бұл жайлы абай атамыз да біздің қазақ десін, десін деп жүріп, демесін ұмытып кетеді. Яғни бай десін, мырза десін деп жүріп, арсыз демесін, ұятсыз демесін, тәрбиесіз демесін дегенді ұмытып кетеді деп жатады. Дәркен аға, сізді әңгімеге тартып отырайық.
Жалпы енді бағанан бері анық болды, атақ пен абырой екеуі екі түрлі нәрсе екен. Атың шықпаса жіберте дегендей атақ шығарудың жолы көп екен. Енді халық сізді әр түрлі адамдардың даусын салуымен таныды, яғни сіз сонымен атақты болдыңыз. Ал енді қандай істеріңізбен абыройлы болып жүрмін деп ойлайсыз? Отбасыңызда, туысқандарыңыздың арасында? Бір мәселе бар ғой, бағана атақ туралы әңгімені бауырымыз айтып сұрап жатыр ғой. Инстаграм парақшаларында бір осыдан біраз жыл бұрын, бір екі жыл бұрын ба, қыздар жазып, бір әншілердің жаңағы несінде ғой, парақшасында жазып жатыр да, не бұлар не істеп қойды біз үшін, қазақ елі үшін. Балуандарымыз ұқсап сырт елге жаңағы туымызды көрсетті ма, қазақ елін танытты ма, неге мұрындарын көтеретін ақ тәкаппарланады. Бұлар кімдер соншалықты, біздің қазақтың кез келген ән айтады, кез келген осындай осындай деп. Әудемейтін қазақ жоқ. Әудемейтін қазақ жоқ деп жазып жатқандарын да көріп қалдым да. Енді бұл Ермахан Ибрагимов ауылда, біздің бір ауылданбыз, ағамыз болып біледі, ағайын. Сол кісінің 2000 жылы жаңағы Сиднейде шыққан кезінде біз баламыз. Сол кезде ауылға келген кездегі өзінің ұстанымы, өзінің әкесінен алған тәрбиесі, ауылдағы сыныптастарымен бокстасып өтірік жаңағы бүйтіп удара алып, сыныптастары мәз болып соған. Сол кісіні көріп өстік та, не деген енді абыроймен келіп ауылға келеді, атқа мінеді, шабады, түседі, соны көріп өстік. Абырой деген нәрсе жаңағы енді сол кісілерде деп ойлаймын негізінде, балуандарымызда әрқайсысын атағы әрқалай ғой. Енді ағаларым да жақсы айтып отыр, мен тыңдап отырмын негізі, тыңдауға келдім десеңде солай түсінемін негізінде. Біз енді атақты болатындай оны пародия жанры деген ол өзімнің хоббиім негізі, мамандығымыз театрда жұмыс жасау, актерлік. Кейбір жігіттер бар өнерде жүрген, біздің жаңағы нан табу дейді да, нәпақасын табу үшін жаңағы академияның мамандығы болғаннан кейін олар жұмыс жасау керек, эфирге бару керек, киноға түсу керек, ақша табу керек, бетін жасау керек деген сияқты. Ол да бар да, сонысы арқылы ол бала шағасын асырайды. Оны кейбіреулер жаңағы жұлдызға ұшырады, бүйтті сөйтті деуі мүмкін. Әр қалай ғой бауырым. Мен түсінігім бойынша солай, енді әркімнің түсінігі әр қалай ғой. Әңгімемізді ары қарай өрбітіп отырайық. Қарапайым жастардың арасында әншілікке, атақты оңай жолмен шығаруға мүмкіндік болса, елдің аузында жүруге, YouTube-қа немесе басқа да әлеуметтік желілерге бір түсініксіз, әйтеуір атың шықпаса жіберте деген сияқты бір ыңғайсыздау болса да видео салып атын шығаруға құмар, яғни атаққа құмар. Бірақ оның барлығы бірдей абырой әкелмейтіні анық. Енді неліктен адам қарапайым адам болғысы келмейді? Неге бізде қарапайым мұғалім немесе қарапайым адамдардың арасында абырой, қарапайым адам болсам да абыройлы болайын деген түсінік жоқ, немесе бәлкім ата-аналар айтпайды ма екен, айтса дұрыс жеткізе алмайды ма екен, осының себебі неде деп ойлайсыздар? Ғылымда шын мәнінде фундаментальный дейді кәдімгідей, үлкен негізді ғылымды жасап жатқан шын мәнінде сол ғылымның соңына түскен фанаттар бар. Ол кісілер мысалға атақ та жоқ ол кісілерде, бірақ ол кісілер абыройымды да біреу көрсін демейді, ол атағымды да біреу білсін демейді, тек сол ғылымда өзінің қойған мақсатына жету үшін кәдімгі қара жұмысты жасап жатқан ғалымдар бар. Ол ине мен құдық қазғандай нәрсе ғой ғылым деген. Сол ғалымдардың арасында мысалға осы өзінің абыройымен, өзінің жаңағыдай ғылыми білгірлігімен, ғалымдығының тереңдігімен абыройға жетеді адамдар. Айтайын деп отырғаным, шын мәнінде де осы жаңағы ата-анасы басқасынан емес, адамның кәдімгі өмірге деген құлшыныс, сол өзінің өмірде таңдаған бағытына деген адамның шын мәнінде берілгендігі, сол ол ана жаңағы атақ даңққа аса құмар етпейді адамды. Ал енді ол салада да шын мәнінде кейбіреулер бар, осы атақ қуып кішкентай нәрсесін әр жерде көрсеткісі келіп, кез келген реті келген жерде көрініп қалғысы келіп, елдің назарына түсіп қалғысы келетіндер бар. Бірақ дегенмен де ол жерде танылу да қиын, көріну де қиын. Ал енді мына жаңағы әншілердің бір саласы, енді ол шын мәнінде олардың атағы болмаса, олар жаңағыдай жұлдыз болмаса, олар жаңағы елдің шын мәнінде назарында жүрмесе, бұл өзінің саласы ғой. Енді оларды мысалға жұрт
көп жерге шақырмайды, көп сахнадан орын бермейді, концерттерден нөмір бермейді. Сондықтан олар сол атаққа тырысады енді, олар әншілерді түсінуге болады ғой. Бұл жерде еңбек шын мәніндегі зиялы қауым, кәдімгі ғалымдар, ақындар, жазушылар мысалға, солардың барлығы да мысалға еңбектеніп жатыр қазір. Барлығы да өз шама шарқы жеткенше еңбектеніп жатыр. Бірақ солардың барлығы атақ үшін, әйтпесе даңқ абырой үшін жазып жатыр деп ойламаймын да. Ал енді жаңағы әншілердің енді жөні басқа ғой олар. Бірақ енді сәл осы арзан жолдармен түрлі мысалға елдің көзіне түсіп, жаңағыдай сәл аты шықса, кеудесіне нан пісіп, жаңағыдай тәкаппарлыққа барып, ешкімді менсінбей кететіндер енді оның ішінде көп, енді туралы көп айтуға болады. Жаңа бір сөзіңді айтып кеттің ғой, болмашы дүниені де салып елді өзін жаңағы несін көтергісі келеді, оқырманын көбейткісі келеді деп мынанша адам қарады деп, бұл бір кезеңде болатын дүние секілді. Мысалы егемендік алғаннан кейін бәрі нафақаны көру болып кетті да, ала дорба арқылап базарға шығып кеткен кезде көбінесе халық не болды, азынаған нәрсе істеп тезірек пайда тапсам. Біреулер ұзақ бағыт қойды, қазір біраз салам, бірақ болашақта мен пайдасын көремін деп. Енді басын көпшілік не істейді, көп нәрсе шығармасам да тез пайда алсам. Дәл солай қазіргі уақытта мынау сахна, біздің елде әсіресе сахна арқылы бір халықты тәрбиелеу саясат жүріп жатыр. Осы кезде не істейді, үйтіп жаңағыдай ағамыз айтпақшы, үйтіп атақ жинай алмаса да, әйтеуір болмашы дүниемен болса да елді мен туралы айтса, мен туралы десе. Неге? Мынау вакуум бар да, бір бостық бар, кеңістік орта іште. Баяғыдай совет үкіметіндегідей бір идеологияда жүрген жоқ. Ол кезде дүние жинамаса не абыройын сақтап, барынша көп мүлік, мал мүлік жинауға мүмкіншілікте болған жоқ қой енді. Жинасаң тексереді, үйтеді, бүйтеді. Абыройын сақтап, жұмыс жақсы өтіп, өмірден өту болған болса, мына кезеңде не болды? Бұл басқа кезең болды. Мал мүлік жинау. Енді мына жерде де жаңаға қатысты, жаңағы атағын есін шығаруға қатысты адамдар сондай қателікке жол қойып жатыр. Неге? Себебі мынау идеологиялық бір мақсат, бір үйде бір тәрбие жоқ болғандықтан деп ойлаймын, бір жағы әсер етуі. Неге? Егер осыны отбасында тазалықпен, абыроймен, ертеңгі күні абыройыңа кір келтірмей өс деген бір жүйе болатын болса, ол қазір енді құдайға шүкір мынау дін арқылы келе жатыр. Өткенде елбасының өзі айтты, бізге 25 жылда дін не берді деді? Нашақорлықтан құтқарды, арақорлыққа жастарымыз салынып кеткен жоқ дейді. Қараңыз, діннің берген пайдасын айтып отыр. Демек құдайға шүкір сәмал болса да, біраз отбасыны дініміз еңбек етті. Аллаға шүкір имамдарымыз жаңағы сәлде шапанын киіп, әйтеуір елге барып қызметін етіп жатыр. Діндарларымыз, теологтарымыз не беріп жатыр? Осы мынау бостықты сәл толтыруға шамал болса да үлесін қосып жатыр. Шамалы болса да. Осы нәрсе болатын болса, адам баласы жаңағыдай арзан нәрселерге жол бермейді. Мен уақытша қазір атақ жинағаныммен бұл ертең бәрі ашылады ғой, дүниеде болмаса ақыретте деп адам тоқтам салады өзіне. Сол үшін жаңағы бостықты толтыратын нәрсе беру керек. Енді осы бос толтыратын нәрсе не, соны бір кең ашып айтсаңыз. Мынау бізде қазір мақтан құмарлық деген, енді атақтың басы сол ғой, ол бүкіл халықта кең тарап жатыр. Енді мақтанғаным емес деп бастайды кез келген әңгімені, бірақ ар жағында өзі туралы айтылса, мен туралы жұрт бір жақсы сөз пікір айтса, мен оған лайықтымын ба деген нәрсе мазаламауы мүмкін, бірақ әйтеуір мен туралы пікір айтылса деген ұғым бар. Бұны тәрбиелейтін, бұны жөнге қоятын тәрбие ғой. Мен бір досым бірге оқыған, кейіннен Ливияға барып оқыды. Сонда үлкен ғалымдардың алдында тәлім алған кезімде маған бүйтіп айтты дейді. Сен мына ілімді қайдан алдың деп айтты дейді. Қандай ілім? Мен ілім алып қой. Жоқ, мынау кішіпейілділік, қарапайымдылық, үлкенге жол беру, сөз асырып сөйлемеу, бас көтермеу, мына тәлім тәрбие бар ғой. Айтты, әке шешем үйретті дедім дейді. Бұл шариғаттан кейінгі үйретілетін ілім ғой бұл деп айтты дейді. Оны мен әке шешем үйретті дедім дейді. Яғни біздің отбасымызға сіңіп кеткенде, отбасы институтына сіңіп кеткен нәрселер, бұл мынау шариғатты үйреніп болғаннан кейінгі жолға түскендегі адамдарға үйретілетін дүние дейді ислам дінінде. Оны біздің ата әке шешеміз ақ берді ол дүниені. Әке шешеміз ақ үйретті ол нәрсені. Сол үшін осы институтты қайтып тірілту керек. Мен не үшін бостық деп жатырмын? Себебі әке шеше ала дорба арқалап көшеге шығып кетіп қалды ғой. Бүгінгі таңда да мәз емес, екеуі де жұмыс істейді. Ананы түске дейін жаңа дайындық курсына апарып тастайды, түстен кейін сабағынан алып келеді, тағы английскийге апарып тастайды. Әке шеше көбінесе
ғылым беріп атқанымен әдеп тәрбие деген нәрсе азайып барады. Бұл енді кәдімгі отбасылық тұрғыдан келгенде өте дұрыс қой, енді тәрбие отбасынан басталады, бірақ осы тақырыптарға да кеңейтейік. Мысалға елдің мына ұлттың мәселесін айтсақ, осы бұрынғы кеңестік кезеңде өзіңіз байқасаңыз, бүкіл идеология соншалықты үлкен державаның идеологиясы, 15 республиканың ішінде сондай үлкен державаның идеологиясы осы мына әдебиетпен жасалды. Оны мойындау керек. Мысалға осы барлық деңгейдегі жастарға ол октябрят деген болды. Одан кейін пионер деген болды, одан кейін комсомол деген, одан кейін партия. Солардың барлығына үлгі болатын, солардың барлығы осындай болсам деп армандайтын, осындай болсам деп талпынатын қаһармандар болды. Мысалы, ана пионерлерге Павлик Морозовтар, ана жаңа комсомолдарға Зоя Космодемьянская, Олег Кошевойлар, ана партиясын, сондай-сондай, мысалы, әдебиетпен, мысалы, идеология жасалды. Және ол әдебиет бүкіл идеологияға қалай қызмет етті? Елдің барлығы жаппай онда кітап оқиды. Өткен себебі ол кезде кітаптардың таралымы өте көп болды. 100 мың, мына Москваның басылымдары 100 мың таралымын шығатын. Сұраныста көп болды. Иә, мынау Қазақстанда шыққан кітаптар, мысалға Тұманбай Молдағалиевтің студент дәптері, Қадыр Мырзалиевтің ең алғашқы кітаптары, олар 40 мың, 50 мың данамен шыққан. Және онда бір үлкен жүйе жұмыс жасап жатты. Ал енді шын мәніне келгенде жаңағы идеология сол әдебиетпен жасалған еді. Ол әдебиетті сіңіріп оқып, соны өздері тәрбиелейді. Әдебиет деген адам жанын тәрбиелейді ғой. Мысалы, жазушы адам жанын инженері дейді. Шындығында сөзіңіздің шындығы бар. Қазір онда тәрбие құралы мысалға болмағаннан кейін жаңағыдай бос кеңістік болады. Уақытымыз да азалған екен, тақырыпты қорытудың да сәт түсіп тұр. Бұл жердегі мәселелердің барлығы енді түптеп келген кезде ол адам имам ағамыз, яғни ұстаз ағамыз отыр, ол жерде ақын ағамыз отыр. Шындығында өзіңіз айтып отқандай руханиятқа байланысты, яғни адамның ішкі, қазақта сөз бар, мәтінді мәтін оқиды дейді. Адамның ішкі сұранысы қандай болса, соған байланысты адамның өмірдегі осы қоғамдағы руханияттың жоғары деңгейі де соған байланысты өлшенеді. Біздің халықтың деңгейі өсіп жатса, ол кезде осы ақындарға деген де, осы өнердік эстетикаға деген талап та сол кезде өседі деген ойдамыз. Енді соңғы қорытынды сөз өздеріңізден сұрасақ, сонымен атақ пен абырой деген не? Абыройды болу үшін не істеу керек? Қысқа-қысқа айтып берсеңіздер. Иә, бұл шайтанды құртқан сол нәрсе еді. Өзін жоғарымын деп санап, сол үшін де көрермендерге айтарым, қашанда осы нәрсе келмей қоймайды, келеді, барлық адамға келеді. Себебі адамның барлығы қателеседі. Келген кезде сол нәрсені еске алып, оның түбі қайдан келе жатыр, атасы кім, мен сол жолға түсіп қалмайын, е Құдай өзің мені әйтеуір абыройсыз болып қалудан екі дүниеде сақта деп, барынша сол нәрседен аулақ жүруіне шақырамын. Рахмет. Темірғалиға. Менің айтарым енді бұл атақтың соңынан адам ешқашан жүгірмеу керек. Адам өзінің өнеріне, қызметіне адал қызмет етсе, ол атақты, абыройды өзі келіп жатады. Дұрыс айтасыз. Ал Дәркен аға, өзіңіздің бір қорытынды сөзіңіз. Семіздікті қой ғана көтереді деп ағам айтып отыр ғой, сонымен тәмамдасам. Сезінде айтса Бегар Шөбек деген ақын айтып еді, семіздікті қой ғана көтереді деп кезінде қазақ айтқан ұлық кеуде, бұл халық ренжімей қайтсінен де қой құрды бола алмаған жігіттерге деп. Сол сияқты шындығында осы атақ, абырой деген нәрсені көтеретін жүрегімізге иман, бойымызға әдеп, тәрбие нәсіп етсін деп тілейміз. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Барлық көріп отқан көрермендерге алғысымыз шексіз. Атақты болмасаңыздар да абыройлы болыңыздар. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.